Жамбыл ауданында оқырмандарды тарту мақсатында ерекше іс-шара өтті. Әдеттегідей кітапханада емес, бұл жолы мамандар орталық алаңға кешқұрым кітапхананың түнгі әлемі шарасын ұйымдастырды. Осылайша аудандық кітапхана ұжымы тұрғындарға жақсы көңіл күй мен пайдалы ақпарат ұсынды. Кітапхананың түнгі әлемі, кітап әлемінің атмосферасын сезінуге ерекше мүмкіндік берді. Алаңы жиналған тұрғындар ерекше көңіл күйге бөленді. Мәдени кеш бір ел бір кітап акциясы аясында өткізілді. Әдеттегідей жұмыстан тыс уақытта оқырмандарға, келушілерге толығырақ молынан ақпарат беріледі. Және де осы шара барысында түрлі викториналық ойындар, бір ел бір кітап акциясы аясында кітаптар шеруі, ертегілер еліне саяхат, сол сияқты көптеген ойындар ойнатылатын болады. Жүрісіңді қайтып ал, әйтпесе бір тасыңды жеп қоям. Жей ғой. Ұтылдың. Орталық алаңға жиналғандар көрмені тамашалап, кітапхана қорына келген жаңа кітаптар шеруін көрді. Сонымен қатар оқырмандар түрлі ойындарға қатысып, концерттік бағдарламаны тамашалады. Кішкентай оқырмандар үшін де шалқан ертегісі қойылды. Жамбыл ауданында 29 кітапхана бар. Ағымдағы жылдың 6 айында қорға 2409 жаңа кітап келді. Жалпы сөреде аудан бойынша 235925 дана кітап бар. Осы жыл ішінде 18 мыңға жуық оқырман келіп, өзіне қажетті кітаптарын алған. Айта кетейік, Ас ауылында орталықтандырылған кітапхананың жаңа ғимараты соғылуда. Айол Мұхаммед Қали, Айқын Ақпарат, Жамбыл ауданы.